Рухани жаңғыру бағдарламасы негізінде ұлттық құндылықтарымызды қайта жандандыруға кең жол ашылды. Тәуелсіздікке қол жеткізген халқымыздың ендігі мұраты келешек ұрпақты ұлтжандылыққа тәрбиелеу, оларға бабалар мұрасын насихаттап, тарихи кезеңдерді қаз қалпында баяндау. Осы мақсат жолында әр өңірде тарихи музейлер ашылып, көне жәдігерлер қойылған еді. Өткен аптада Елім менің коалициясының мүшелері мен белсенді жастар шаһарымыздағы рухани жаңғыру музейіне экскурсия жасады. Бүгінгі заман біліктінің емес, білімдінің замана. 21-ші ғасырдың ұрпағы сандық әлемге етене ембесе, кеңестік дәуірді көрген буынның икемі келе бермесі анық. Оның үстіне тәуелсіз елде дүниеге келгендердің алды ат жалын тартып тізгін ұстайтын халге жетті. Елбасы мақаласында айтылған бәсекелестік, ғылым, білім, ұлттық код сынды ұғымдар жастар үшін зор маңызға ие болуы шарт. Өңірімізде құрылған Елім менің коалициясы осы мақсатты көздейді. Елбасымыз цифрлы Қазақстан деген үлкен жобаны біздің жаңғы алдымызға келіп салып берді былайша айтқанда. Сонда қолдан жастардың қазіргі IT технология саласында қызығушылықтары өте зор. Сонымен қатар біздің жастарымыздың бір былайша айтқанда бір мақтанып айтатын түсіміз, біздің жастарымыз әлі де болса тарихты да зерттеуге, сол тарихта болған жаңағы кезінде болған оқиғаларды әлі де жаңағы толығырақ білуге ұмтылады. Экскурсия барысында музейдің конференция залында «Біз кімге еліктеп жүрміз» атты ашық дискуссиялық талқылау өткізілді. Сонымен қатар белсенді жастар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында атқарылатын шаралар жөнінде ұсыныс пікірлерін ортаға салып, коалиция жоспарын пысықтады. Келешек ұрпақты отансүйгіштікке баулып, бабалар ерлігін дәріптеуде тарихи жәдігерлердің орны ерекше. Елбасы мақаласымен аттас музейге экскурсия жасаған жастар тарихтың сан қилы кезеңдеріне сапар шекті. Бұл музейге бірінші рет келіп тұрмын. Қатты ұнағаны маған Алашорданың бөлмесі. Онда қалай орналасқандары, киім кешектері, Алашордан қашан құрылғаны, онда жасалған жұмыстары, атқарған істері және де ел үшін өздерін көрсеткен игі істері бәрі жазылған болатын. Облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының өкілдері алдағы уақытта аудан жастарында аталған музеймен таныстыруды жоспарлап отыр. Еркебұлан Смадияров, Нұрлан Едиров, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.